Дейлин модына обзор. Бірінші мод бұл мынандай компьютер және де неше түрлі мебельдер. Келесі мод бұл бізде житель модтар. Өте көп житель мод. Бұлардың ақпашы, бұл модтың барлығы 1.20-дан істейді. 1.20-дан бастап істейді. Келесі модқа кеттік. Достар, келесі мод бұл бізде мынандай жиһаздар. Бұл да тоже мебель. Так, осындай бұдан да көп мебельдер болған. Әрқайсысы әртүрлі түсті болған. Келесі мод бұл мынандай ақша мод пен телефон мод. Жалпы мен бүкіл модты қысқаша қылып көрсеттім. Өйткені жақындап тұрсаң, видеоролик қиылып қалады. Сондай. И енді сіздерге айтайын, бұл модты қалай скачать ету керек екенін. Анау астында тұрған «Еще» деген батырма, әрине, описанияға кіреміз. Оның несінің астында ссылочка шықпайды, өйткені мен 100 подписчикке жеткен жоқпын. 100 подписчикке жеткесін бізге ссылочка шығаруға болады, бірақ мен әзірше описанияға телеграм каналымның атын қойып кетемін. Телеграмда бүкіл модтар бар, скачать етіп алыңыздар. Сау болыңыздар.